Саябақта серуендеп жүрген ғалымның кенеттен көзі қабығынан шыға алмай жатқан көбелекке түседі. Бұл көрініске қызыққан ғалым көбелекке біраз уақыт қарап тұрады. Кішкентай ғана тесіктен шыға алмай қиналған көбелекке жаны ашыған ғалым. Оны қолына алып, қабығын пышағымен кесіп жібереді. Көбелек бірден шығады. Бірақ өте әлсіз еді. Ғалым көбелекке шүп кетер деп үміттеніп, тағы біраз уақыт қарап тұрды. Бірақ қанаты қатаймаған көбелек сол күйі ұша алмады. Ал көбелек тек өз күшімен ғана қабығынан шықса, қанаты қатайып бірден ұша алады екен. Егер жаңа көбелектің қалай дүниеге пайда болып, жаңа пілләнің ішінен, коконың ішінен шыққан қарап отырсаң, қазір қатты қиналған кезде ойлайсың, қазір өліп кетер ме екен, шыға ала ма, шыға алмай ма деп. Сол кезде жаңа шыққан адам әгі пышақты алып ақырын бір кесіп жіберсең, ол шығып кетуі мүмкін, қиналмай тез шығып кетеді. Бірақ ұша алмай қалады. Өмірде де осы сияқты. Көптеген адамдар өмірде ұша алмай қалатыны, қанатын жайып кең самғай алмай қалатыны, соған бір кезде біреулер жауыздық жасады. Жаңағы қиналып жатқан кезде, қанаты бекімей тұрған кезде, жаңағы қиындықта жүрген кезде оның ақырын көмектесіп жіберді. Шындығында да бұл көмек емес, бұл қиянат, жаңағы адалған адамға жасалған жамандық еді. Көптеген ата-аналар, біз кезінде қиындық көрдік қой, енді сендер қиналмаңдар, сендер жақсы өмір сүріңдер үшін деп, балаларына қалай қиянат жасап жатқанын білмей қалады. Оқуға түсіріп жібереді, жұмысқа орналастырып жібереді, үй береді, астына көлігін алып береді. Бірақ ол бала көбінесе сондай балалар, мен қараймын, өмірде масыл болып қалады. Біреудің иығына аяғын салып үйренген бала ешқашан өзінің проблемасын өмірде өзі шеше алмай, кез келген қиындық келген кезде жата қалатын болады. Ол қанатын жайып аспанға самғап ұша алмайды. Ол өмірдің соққысына төтеп бере алмайды. Баласына жақсылық ойлаған адам, болмаса бір жақынына, басқа адамға жақсылық ойлаған адам, оның қанатын кеспеу керек. Қанатын кесті деген сөз, ол қиындық көрген кезде, жаңағы тіленішін қиналып шыққан кезде қанаты мына қыранның қанатындай қатаяды. Ол кез келген дауылға, кез келген құйынға қарсы шалады. Өз күнін өз көре алады. Өмірде кездескен кез келген проблеманы өзі шеше алады. Сондықтан біреуді жақсы көрсең, сен оған оның қиналысқа түскенін, пісіп қатқанын қазақша айтқанда қалауың керек. Ал мен жас өркен жастарға айтатын едім. Егер сен өмірде жетістікке жеткің келсе, өмірде кездескен қиыншылықтарды шеше алғың келсе, ешқашан ешкімнен көмек сұрама. Сенің демейтін адамың, көмектесетін адамың жоқ болса, онда сен өмірдегі сәтін салған, сен бақытты жансың. Бұл қиналыстар сенің қанатыңды қатайтады. Сен аспанға қалқып, шарықтап ұшатын бүркіт боласың. Өмірде еркін өмір сүре аласың. Ағайындарға айтатыным, балаларыңыздың, жақсы көретін адамдарыңыздың қанатын кеспеңіз. Ол қиындыққа түскен кезде ғана шыңдалады. Сол кезде де мына заңғар көкке өзі ұшып, өзіне де, отбасына да, ағайынына да, еліне де пайдалы, еркін рухты адам болып өсе алады.